Өскеменде жасөспірімдер арасында құқық бұзушылық саны артқан. Өткен жылы кәмелет жасына толмағандарға қатысты 1000-нан астам әкімшілік іс қозғалған. Қоғам дертіне айналған мәселенің алдын алу мақсатында облыс орталығында семинар өтті. Облыс орталығында өткен жылы жасөспірімдерге қатысты 1035 әкімшілік іс қозғалған. 2000-ға жуық ата-ана жауапкершілікке тартылған. Мамандардың сөзінше жасөспірімдер арасында қылмыстың артуына тұрмыстық жағдай әсер ететін көрінеді. Қоғамда түрлі жанұя бар. Бала тәрбиесін ысырып қоятын ата-аналардың бары жасырын емес. Бұдан бөлек бар жауапкершілікті мектептегі ұстаздарға, полиция қызметкерлеріне артып тастайтындар да бар. Сонымен қатар баланың өз ортасы да әсер етеді. Күйбең тіршілікпен жүрген ата-аналар балалармен тілдесіп те үлгермей жатады. Семинарға білім беру мекемелерінің өкілдері, психологтар, кәмелетке толмағандар ісі жөніндегі инспекторлар қатысты. Жиында отбасылық, тұрмыстық зорлық, зомбылық, психиатриялық көмекке жүгіну алгоритмдері, жасөспірімдер арасындағы буллингтің алдын алу және білім беру мекемелеріндегі жасөспірімдер арасындағы құқық бұзушылық мәселелері сынды тақырыптар талқыланды. Со своей стороны они должны құқық бұзушылықтың алдын алу бойынша жұмыстар жүргізілуі керек. Әр мектепте жоспар бекітілген. Білім ошақтарында әлеуметтік психологиялық қызмет көрсетіледі. Әлеуметтік педагог, психолог сынып жетекшілері осы жұмыспен айналысады. Мектепте тәртіптің сақталуы басты назарда. Алдын алу шаралары тұрақты түрде ұйымдастырылады, деді нөмір 30-шы орта мектептің директорының орынбасары Эльвира Таукенова. Балалардың барлығы буллингтің дұрыс емес екенін біледі. Және де бізде мектепте психолог бар, психологпен бірге бірлесе жұмыс жасап жүрміз. Психологқа балалар емін еркін кіріп, өзінің егерде бір жағдайлар болса еркін айта алады. Бізде үнемі тест алынып тұрады, және буллинг бойынша үнемі тренингтер жүргізіліп тұрады. Кездесу соңында қатысушыларға оқушылар мен психологиялық жұмыстың негізгі бағыттары, жасөспірімдердің әлеуметтік мінез құлқын анықтау тәртібі сынды нұсқаулықтар берілді. Нұртас Қайролдаев, Алия Сембинова, Елнұр Нұрайханов, Алтай Ақпарат.